Ассалаумағалейкум жігіттер. Мынау көшеге шығу үшін мынандай программа тартып алу керек екен. Қазір көрсетемін сіздерге. Ол үшін Play Marketке кіреміз. Телефоныңыздан Play Marketке кіргеннен кейін Түркістан деп жазу керек алдынша. Түркістан деп жазып пускты басамыз. Одан кейін мына бірінші тұр. Осыған кіреміз. Amazing. Осыған кіргеннен кейін ашамыз. И ашқаннан кейін қазір сіздерде орысша болып тұруы мүмкін. Оны бүйтіп тіл таңдап мына жерден қазақшаға қоясыздар. Қазақшаға қойғаннан кейін үйден шығу дегенді басамыз. Ол сіз не мәселемен шығасыз? Жаңағы аптекаға шығуыңыз мүмкін, немесе дәріханаға, магазинге шығу үшін мұны азаматтар үшін дегенді басып, и одан кейін мына жерде өзіңіздердің не үшін шыққандарыңызды бүйтіп таңдайсыздар. Мына жерден таңдайсыздар, сосын ин номерін жазасыздар. Одан кейін қайтадан ин жаз дейді. Екінші рет тағы жазасыздар, телефон номер жазасыздар, қай жерден қай жерге баратын жазасыздар, жұмыс орнын жазасыздар. Жаңағы мынаны таңдайсыздар. Банк, жаңағы бірдеңке, қоғамдық дүкен, құрылыс. Осын басқаннан кейін мынаны басасыздар, өтінім беру дегенді. Одан кейін жіберіп болған кейін қайттан осыны басып, мына жерді мынаны басып, одан кейін тіркеу тексеру, жаңағы не үшін бердіңіз, азаматтар не дегенді басасыз. Одан кейін мына жерге нені бассаңыз, өзі жаңағы шығарады. Сізге рұқсат берілді, берілмеді, мына жерге не алып, индеріне жазасыздар. Мен автокөлігімді тіркеп жазған едім. Автокөлікке рұқсат бермеді, бірақ жаңағы жаяу жүретін болсаң рұқсат береді екен. Жалпы осылай жігіттер.